армысыздар, құрметті көрермен, эфирде шұғыл ақпарат айдары. Сіздермен бірге мен Жанерке Құмар. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Абай ауданы бойынша праймеризге үміткер және де азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорация коммерциялық емес акционерлік қоғамының Шымкент қаласы бойынша филиалының директоры Данабек Исабек мырза отыр. Қош келдіңіз. Әртесін таныстырып өткенде, азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорация Шымкент қаласы бойынша филиалының директорымын мен. Данабек мырза, жалпы праймеризге Абай ауданы бойынша үміткер ретінде біздің студиямызға қонаққа келіп отыр. Құрметті көрермен, қандай бір сауалдарыңыз болса 21-44-50 тікелей байланыс телефон номеріне хабарласыңыздар. Және де инстаграмдағы тікелей шығарылымның астында сұрақтарыңызды жазып қалдырыңыздар. Міндетті түрде жауап беретін болады біздің ұланамыз. Праймеризге үміткер екенсіз, алдымен сізге сәттілік тілейміз, жеңімпаздардың қатарынан көрінуіңізді тілейміз. Ең алдымен көрерменге жалпы сіздің бағдарламаңыздың ерекшелігі, сіздің бағдарламаңыздың бағыты қандай, осыдан түсіндіруді бастасаңыз. Рахмет. Мен енді өзім сайлауалды бағдарламам бар, сол сайлауалды бағдарламам таныстырып өтейін. Жерлестерге, партия мүшелеріне. Қазір енді бүкіл елімізде жатқан бұл науқан, жаңағыдай праймериз деп атайды ғой. Біздің жағы Нұр Отан партия мүшелері. Бұған біз қазір таңда осы бұл жағы партия ішілік іріктеу. Партия ішілік іріктеу дегеніміз көшбасшылықты таңдау, лидерлерді таңдау. Жаңа біздің елбасымыз, президентіміз әрдайым айтып отырады. Осындай бұл қазір таңда жаңа саяси жағы неге байланысты біздің шетел жағы программа. Осы программадан енді қазір таңда біз осыған үміткер болып қатысып жатырмыз. Бүкіл елде барлығы қатысып жатыр. Бүкіл әр азамат, әр партия мүшесі осы Нұр Отанға тіркелген азамат өз қатысуға мүмкіндігі болады. Соған байланысты енді партияішілік іріктеу деп атайды. Оның ішінде қазір внутренний партийный отбор. Соған біз қатысып отырмыз. Әркім өзінің сайлау алды бағдарламасын таныстырады. Жаңағыдай өзінің партия мүшелерімен кездесу өткізеді. Өзінің бағдарламасын түсіндіреді. Жаңа халыққа жеткізеді. Өзі қандай іс-шаралармен айналысады. Алдағы уақытта өзінің жоспары қандай. Жалпы елге өзін таныстыру. Енді мен өзімнің қызметіме сәйкес, өзімнің жаңағы жасап атқан жұмысыма сәйкес өзіммен бағдарламам, жалпы цифрлы Қазақстан бағдарламасын таңдадым. Менің енді қызметімнің басымдығы ретінде таңдадым. Өйткені мен осы жалпы өзім 2009-дан бері осы салада қызмет атқарып келем. Азаматтарға арналған үкімет ол көптеген жаңағы біздің корпорация арқылы көптеген қызмет көрсетеміз біз. Енді ол былайша айтқанда халықта түсінбейді, енді атын ЦОН деп атайды ғой, енді осы халыққа қызмет көрсету орталықтары. Ел аузында ЦОН деп аталып кеткен. Солай аталады. Жалпы енді біз қазіргі таңда көптеген электрондық қызметтер көрсетеміз, ол электрондық форматқа өткізу жайлы. Енді менің енді осы сайлауалды бағдарламамда ең басты төрт бағыттан келеді ол. Бірінші бағыт осы қаламыздағы кәсіпкерлерді қолдау, жалпы бизнестің дамуына үлес қосу. Біздің бизнестің дамуына қалай үлес қосамыз, біздің енді шетелдік инвестицияларды тарту, жас кәсіпкерлерді қолдау, қазір таңда жастар креативті, жағыда идеялар көп, өзінің ой пікірлер көп. Енді қаладағы бизнестің дамуына біз өзіміздің жағдай үлесімізді қосу үшін, жастардың өзінің идеяларын арғырай дамуды үшін соларды біз қолдауымыз керек. Инвестициялар тартып, енді көптеген қазір производство ашуымыз керек, өзіміз шығаруымыз керек та өнімдерді. Сол және де осы білім саласына келетін болсақ, білім саласы бойынша барлық жағы мектептерді видеокамералар, бейне бақылау камераларын орнатып, жағы барлығын автоматтандырып, цифрландырып, сондай жағы неге өтуіміз қажет. Кейін осы барлық осы біздің білім саласы бойынша мектептерде әжетханалардың жағдай сырттағы әжетханалардың барлығын алып тастап, жағдай ішке көшіру мәселелері өте қазіргі таңда сондай болып жатыр.
Одан кейін, егер осы білім саласына келетін болсақ, біздің мұғалімдердің деңгейін, мәртебесін көтеруіміз қажет. Ең басты біздің ұстаздар, біздің бала-шағаларымызға жалпы олар білім тәлім тәрбие береді. Сол үшін ең басты біздің осы ұстаздарымыздың мәртебесін көтеру керек. Олардың тұрғын үй мәселелерін шешу жолын қарастыруымыз қажет жаңағыдай. Енді алдағы уақытта бұл праймеризде ішке іріктеу ғой енді. Бұдан кейін әлі алда не болады. Соған байланысты мен кандидатурам таңдалған жағдайда, егер алла нәсіп өтіп атсақ, сол мәселелерді көтеруге мен өзім ықпал етемін. Тұрғын үй мәселесін жаңағыдай, жалақы мәселесін жалпы мұғалімдердің мәртебелерін көтеру қажет деп санаймын. Одан кейін денсаулық сақтау саласына келетін болсақ, денсаулық сақтау саласы да бізде жаңағы біздің өзіміздің врач дәрігерлеріміз, олардың да мәртебелерін көтеру қажет. Олар жаңағы 103 жәрдем қызметтерінің жаңағы қызметтерін жаңғыртуымыз қажет. Көптеген осы медициналық кешендік ақпараттық жүйелерін дамытуымыз қажет. Осы көшелеріміздегі барлық осы ақылды көше жағы жарық шамдарын қоюымыз қажет. Енді цифрландыру болып жатқаннан кейін біздің жалпы қаламыз ақылды қалаға айналу қажет қой. Соған байланысты барлық цифрландыру мәселесі бойынша сондай нәрселерді біз қолдануымыз керек. Одан кейін осы екінші бағытым мен өзім қызметіме сәйкес электронды қызмет сапаларын дамыту. Электронды қызмет сапаларын дамыту, осы халыққа көрсетіліп жатқан барлық мемлекеттік қызметтердің тиімділігін, сапалығын, мемлекеттік стандарттарға сәйкес көрсетілуін қамтамасыз ету, соң қадағалау әрдайым дұрыс көрсетілуін, халыққа сапалы қызмет көрсетілуін. Және де қоғамдық көліктерде электрондық билет орнату, жаңағы одан кейін біздің осы ақылды автотұрақ жобаларын іске асыру, осы әлеуметтік қамсыздандыру саласы бойынша бірыңғай әлеуметтік ID карталарын енгізу. Осындай жағы мен бағытымда іс-шаралар. Жалпы үшінші бағытқа келетін болсақ, үшінші бағын айтып өттім ғой, ақылды қала. Біздің Шымкент қаланы енді үшінші мегаполис мәртебесін алдық. Біз қазіргі таңда ақылды қала жағы неге айналуымыз қажет. Оған тек қана енді жаңағы біздер емес, жалпы халықтарда барлық сіз боп, біз боп, осы жерлестермен барлық әркім, әрбір азамат өзінің, мен өзім ойлаймын, әрбір азамат өзінің жеріне, өзінің туған өлкесіне қызмет ету қажет. Ол үшін әркім өзінен бастау керек. Мен де өзімнен бастауым керек, сіз де, көрермендер жағы әркім өзінен бастап, қарапайым жағы мусор тастаудың өзі, например, олар мәдениетке жатады. Соған байланысты біздің енді қауіпсіздік қала, ақылды қала, қауіпсіздік қалаға да көңіл бөлу керек. Қазіргі таңда учаскелік полициялардың мәртебелерін, олардың да мәртебелерін көтеру қажет. Учаскелік полициялардың аудандардағы фронт офистердің жағы ашық түрде көрсетілуін, қызмет атқарылуын. Фронт офис тоже болу керек та, учаскелік полицейлерде. Соған ықпал етуіміз қажет. Барлық осы тұрғын үй алаптарда, жаңағыдай көшелерде осы біздің патрульдік полицияның күшейтуіміз қажет. Одан бөлек осы біздің барлық осы көшелерде, аулаларда, аймақтарда сол ситуационный центр құрып, бейнебақылау камераларын орнатуымыз қажет. Санын көбейту керек деп. Санын көбейту керек та, бізде бар, бірақ санын көбейтіп нақты жаңағыдай дворлардың арасына қойып, бүкіл жерде бізде сондай цифровизация болу керек та. Бағана айтып өткенде енді мектеп оқушыларының қауіпсіздігі бойынша айтып өттім, сырттағы әжетханалардың барлығын ішке ауыстыру қажет. Төртінші бағыт осы біздің Абай ауданындағы жалпы мәселелер. Көптеген мәселелер бар, шешіліп жатқан мәселелер бар. Тұрғындармен кездесіп, әрдайым тұрғындардың мұң мұқтаждарын тыңдап, оны ертең алдағы уақытта сол мәселелерді биік дәрежеде көтеріп, талқылап, дұрыс шешімін табу. Жалпы бұл бағытта біздің енді осы тұрғын үй жаңғырту бағдарламасы бойынша көп қабатты тұрғын үйлердің жөндеуден өткізуі,
барлық осы шағын аудандар мен тұрғын үй аумақтарда жарықтандыру мәселесі бойынша. Одан кейін осы барлық дворларда жаңағы тренажерлар мен ойын алаңдарын қарастырып жаңағыдай. Енді әлбетте ол тұрғын үй салалары бойынша газбен, сумен ол әлбетте ол жүргізіледі, оған бақылау тұрақты түрде бақыланып тұру керек. Ал халықпен кездестіңіз ба жалпы? Ол өзіңіз түсіп жатқан халықтың басты мәселесіне екен сіз ойландырған бүгін сайлау алды бағдарламаңызға мына бағытты қосып қоярмын деу арқылы халықпен кездесу арқылы сондай бір қосқан бағытыңыз бар ма? Халықпен қазір таңда енді бұл партия ішілік болғаннан кейін қазір Нұр Отан партия мүшелерімен кездесу болып жатыр. Жалпы мұғалімдермен, медицина саласымен онлайн түрде кездесіп жатырмыз. Осы өткен аптада күнделікті онлайн түрде кездесулер өткізіліп жатыр. И бұл аптада осы офлайн түрде біз қазір ұйымдастырып жатырмыз. Енді әлбетте қазір бүкіл әлемдегі пандемияға сәйкес, карантинге сәйкес біз халықпен жаңағы офлайн түрде енді барлық санитарлық норманы сақтауымыз қажет. Жаңағы сол себептен біз онлайн түрде мүмкіндігінше онлайн түрде өткізіп жатырмыз. Ол жерде әлбетте сұрақтар болып жатыр. Тұрғын үй мәселесі бойынша мұғалімдердің көтеріліп жатыр, жаңағы тұрғын үй мәселесін қалай болады екен деп. Енді ол жерде тұрғын үй мәселесін жоғары жаққа ұсыныс енгізу керек, ол ұсыныс енгізіліп жатыр алдағы уақытта, ол қарастырылып жатыр деп жауап беріп жатырмыз. Сондай көптеген енді ұсыныстар бар, әлбетте ұсыныстарды өзіміз назарға алып сайлау алды бағдарламаның ішіне енгізіп жатырмыз. Танабек мырза, айттыңыз сөзіңіздің басында цифрландыру бағытын таңдадым деп, иә? Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, біз үшінші мегаполис, біз ақылды көшелер, жалпы бөлек жаңағы білім саласындағы, денсаулық саласындағы мәселелерден бөлек осы цифрландыру, сондағы қызметтерді де цифрландыру жүйесіне қою басты міндетім деп санап отырмын дедіңіз. Енді осы төңірегінде арнайы бір анализ жүргізген шығарсыз мүмкін алдын ала. Бұны басты бағыт ретінде таңдап алуыңыздың себебі зерттеу жұмыстарын жүргізген шығарсыз. Бекер емес пе, иә? Қандай ойда таңдап алдыңыз басты бағыт ретінде? Иә, бекер емес, өйткені мен енді 10 жылдан астам осы салада қызмет атқарып келемін. Енді қазіргі таңда бізде электрондық қызметтердің жалпы уже 80%-ға өттік біз қазіргі таңда, жаңағы 70-80%-ға электрондық қызметке өттік. Бұрында қандай еді? Бұрында қағаз тасығышта еді. Қазір қағаз тасығышта 110 қызметкер қызмет жағы 110 қызметте көрсетеміз, иә, қалған қызметтің 600-дан астам қызмет қазір электрондық қызметке өтіп жатыр. Иә, халық өзінің жағы электрондық несін осы несін көтеру керек дегенгейін сауаттылығын көтеру керек. Ол сауаттылығын көтеру үшін осындай әртүрлі бізде оқу үйрету жұмыстары жүргізіледі. Біз осы жағы қызметкерлеріміз кеңес бере алады, 14-14 колл-центріміз бар, оған звондап сұрақтар қоя алады. Қазір бүкіл осы пандемияға сәйкес біз колл-центрлерді орнатып қойдық, видеооператорларды орнатып қойдық. Осындай көптеген жаңалықтарды енгізіп, электрондық брондау орнатылды. Бүкіл республика деңгейінде болып жатқан іс-шаралар бұлар. Сол себептен енді өзімнің қызметін басымдылық ретінде таңдадым, содан кейін осы цифрландыру нені бағдарламасын өзім таңдап, ары қарай осы саланы енді толық меңгергеннен кейін ары қарай өз біліктілігімді, өз күш жігерімді, өз қолымда бар күш жігерімді салайын деп, мүмкіндікті жеткізіп ары қарай дамытуға өзім сонда шештім. Не үшін дауыс беру керек сізге? Дауыс беру керек? Иә. Енді бізде дауыс беру, енді қарапайым халықтар қазір бұған дауыс бере алмайды, өйткені Нұр Отан партиясы мүшесі болу керек маған дауыс беру үшін. Нұр Отан партиясының мүшелері ол, бағанағы дәрігерлер, мұғалімдер, енді көптеген өзінің партиядағы партияластар, мемлекеттік қызметкерлер партияластар бере алады. Енді әркім өзінің таңдауын жасайды деп ойлаймын, өйткені біз қазір өзіміздің бағдарламамызбен таныстырып жатырмыз. Біз өзіміздің жағы өзімізді таныстырып жатырмыз. Пікір таластар болып жатыр. Халыққа таныстырып жатырмыз. Осылай мынау бүгін теледидарға келіп отырмын. Жағдай халықта танысын, ел білсін. Енді
хабардар болсын, насихаттап, өзімнің жаңа бағыттарымды айтып, әргім өзінің шешімі ғой бұл жерде. Әр азамат өзі қарап, өзі дауыс бере алады. Әркім өзінің кім ұнаса, кімнің жоспары ұнаса. Сайлауды жоспары, өзі шешеді, сол үшін сондай мүмкіндік берілген, өзі дауыс бере алады. Сөз соңында жалпы айтарыңыз, көрерменге айтар тілегіңіз болса, сізге дауыс беретін жаңағы мемлекет қызметкерлерге айтар қандай да бір ұсынысыңыз болса, мысалы соған қатысты, мархаба дейміз, қазір сізге жұмыс жасап тұр. Рахмет. Ал құрметті жерлестер, құрметті партия мүшелері, жалпы партия мүшелерді қарап отқан шығар енді. Енді мынау сайлау алды бағдарламамен сіздерді таныстырдым. Алдағы уақытта жаңағы айтып өттім ғой. Барлығымыз әргім өзінен бастайық, өзімізден бастайық, еліміздің дамуы үшін өз мәдениетімізден бастайық. Сол алдағы уақытта мынау партия осы праймеризге қатысушыларға да мүмкін оларды көріп жатқан шығар. Оларға да сәттілік тілеймін. Алла қаласа осы алдағы уақытта осы 1-3 қазан айында дауыс беру басталады. То есть осы 2-3 күн сол кезде осы біздің партия мүшелеріне айтарым, әр азамат өз таңдауын жасауға мүмкіндіктері бар. Сол себептен өздеріңіз дұрыс жағын таңдап дауыс беріңіздер деп шақырамын. Данабек мырза, тағы бір сұрақ қойғым келіп отыр қазір сізге. Пікір талас қаншалық, қандай деңгейде өтіп жатыр деп санайсыз? Праймериз қатысушыларының арасында пікір талас. Пікір талас өтті, алда өтіп жатыр. Енді әртүрлі сұрақтар қойылып жатыр. Әлбетте пікір талас болып жатыр бұл жерде. Біреулердің сұрақтары да болмауы мүмкін, бірақ ол жерде ережеге сәйкес болып жатыр. Сайлау алды бағдарламаға ғана сұрақ қойылады. Тек қана өзі әркім өзінің сайлау алды бағдарламасына ғана қатысты сұрақ қойылады. Сондай ереже өзінің ережесіне сәйкес өтіп жатыр. Жақсы бәрі. Басқа қатысушылардың да дайындығын жалпы бағдарламасына айтар пікіріңіз? Пікір менде сәттілік тілеймін, бәріне сәттілік тілеймін. Әркім өзінің бағын, әркім өзінің бағын сынап көрсін. Соған байланысты өзінің бағдарламасына сәйкес осы халық біздің партия мүшелері өздері таңдау жасайды, дұрыс таңдау жасайды деп ойлаймын. Рахмет, Данабек Исабеков, біздің студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге алғысымызды айтамыз. Жеңісті сәттерде кездесек дегім келеді. Рахмет. Құрметті көрермен, біздің студияда қонақта болған азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорация коммерциялық емес акционерлік қоғамының Шымкент қаласы бойынша филиалының директоры және де Абай ауданы бойынша праймеризге үміткер Данабек Исабеков мырза болды. Біз сіздермен қоштасамыз, келесі кездескенше сау болыңыздар.